қарақат күнде-күнде қыдыралыға шай құятын шығарсыз, ол кісі шайды көп ішетін өзі? Иә, жақсы ішеміз, екеуміз де шайды. Әсіресе балалардың барлығын ұйықтатып тастағаннан кейін бір уф деп отырып жақсылап. Түнге қарай шаршаған уақытта ма? Сондай кезде жақсы ішіледі шай. Содан кейін қонақ күтіп болғаннан кейін, ей, өзіміз бір отырып шай ішейікші дейтін. Сол шай бір керемет шай болады. Алдында ет жейсің, шөлдейсің, нағыз кісілердің барлығын шығарып сап, бір иығыңнан жүк түскендей рахаттанған сезімнен кейін, ал енді өзіміз болып отырып бір жақсылап шай ішейік дейтін кезде. Енді жалпы сізден журналистер сұхбат көп алады ғой. Өзіңіз бір ұнатпайтын, сүймейтін бір сұрақтар бар ма? Соны қоймайық. Иә, алдын ала сұрап алайын. Білмеймін. Кез келген сұраққа жауап бере беремін деңізші. Енді саясатқа байланысты сұрақтарға еш жауап беруге дайын емеспін. Жеке өміріңізден? Жеке өмірімде мен ешқандай сыр, құпия, жасырын бір ештеңе жоқ сияқты, барлығысы халық қалай таниды, қалай көреді, бәрі соны. Ешқандай, яғни еркін әңгімелесуге дайын. Жақсы. Жаңа ғана қонақ кеткенде уф деп отырып шай ішемін деп айтсыз, қонақты көп қабылдайсыз ба? Иә, өте жақсы көремін. Үнемі есігіміз ашық деп айтсақ болады. Ал алдын ала хабарласпай, қоңырау шалмай келіп қалатын адамдар бар ма үйлеріңізге? Ондай кісілер бар, келіп қалады да, бірақ келгеннен кейін жаңағыдай менің балаларымның керемет концерттерін көріп, ұшу, өздері келгендеріне өкініп қала ма, әлде біз босақ үйренгенбіз ғой, енді балаларымыз біреу жаңағы, енді үлкеніміз жарайды, үлкені одан кейін 5 жас, 3 жас, енді кішкентай бөпе бір-бірімен алысып, біздің үйге сырттан бөтен ешкімнің керек жоқ, өзіміз базар, өзіміз, сондықтан келген адам бастарын шайқап жатады. Алла, сізге ескертіш қою керек. Мен айтам, не болып қалып десем, менің миым ашып кетті, қалай шыдайсыз, осылай миыңыз, басыңыз ауырмай ма дегенде, мен айтам, осы менің бақытым, үйренгем, тәуба деген сияқты, иә, ондай қонақтар да жиі келеді. Мен әйелімін, әлемнің анасымын деген әніңіздегі сөздер қатты ұнайды маған. Өзіңіз 4 ұлды Құдайға шүкір тәрбиелеп отырсыз. Бізді қазір тамашалап отырған жас аналарға қандай бір кеңес берер ме едіңіз? Қандай кеңес берер едіңіз? Мүмкін тәрбие жағынан ба, әлде бала күтіміне қалай үлгеру керек деген ба бір өзіңізден? Енді соншалықты өсиет айтып, тәрбие осы бір елге керемет, иә, өйтіп айтатындай, біріншіден жасқа да келген жоқпыз, екіншіден енді үлкен кісілер өмірді көп көргеннен сұрап еді, көп көрген кісілердің ақыл кеңесіне жетпес біздікі қанша дегенмен. Дегенменде енді көп жағдайда айтып жатады, қалай сіз үлгересіз бәріне, шаршамайсыз ба деген сұрақ өте жиі қойылып жатады. Мен айтамын, білмеймін, осы заманда бәрі дайын ғой, Құдайға шүкір. Өзі мен шаршадым, осы мен жалықтым деп айту үшін сол айтардың алдында бірден өзіңнің ата-анаң кезінде ауылда қалай өсіп ең, ата-анаң, анаң сені қалай өсіріп жеткізді, сол кісілердің заманына бір қиялмен түсу керек сияқты. Сол кезде бірден сабаңа, тәубаңа келесің. Жейтін нанның өзін қолмен жапты ғой ол кісілер. Отынның өзін, отын жағып, күлін шығарып, басқасын айтпағанда. Сөйтіп отырып, ененің, бір емес екі енені мысаға менің анам тәрбиелеп, ол кісілердің 5 уақыт намазының шайнегіне дейін дайындап, адуынды мінезі бар, керемет, ел басқаратын жарының алдындағы парызын орындап, шиттей баланың барлығын қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, бәрінің бабын тауып, сөйтіп жатып, есігіміз ашық, күнде жаңағы қонақ күту, менің өз көз алдында айтады ғой, ұяда не көрсең ұшқанда соны аларсың деп. Шын мәнінде мен де қазір қонақ жаймын, жақсы көретінім көзімде қалған сол. Үйге өзі біреу бір аптаның ішінде келмей қалса, елеңдеп бір келу керек еді, қалай, неге келмей қалды, яғни бір соны тілеп іздеп отырасың да, не өзің барасың қонаққа, не, яғни үнемі аралас, үнемі құралас, сол өмір көңілімізге бір керемет рахат сезім сыйлайды. Қыдырәлі аға сондай бір алдында бағдарламаға келген кезде байқадық, ұлт дегенде барын беретін сондай өте ұлтжанды адам екен. Өзінің өнердегі ғана образ емес, өмірдегі шын мәнісі солай екені көрініп тұрды. Бала тәрбиесінде осы жағын қатты қадағалай ма? Яғни шетелдік телеарналарды көрсетесіздер ме, мультфильмдерді көрсетесіздер ме? Ғаламторы бар. Сол жағын қалай бақылайсыздар? Енді бірінші ана тілде сөйлеу міндетті түрде. Орысша сөйлемейді балаларыңыз? Орысша сөйлемейміз, үйде сөйлемейміз. Енді балабақшаға барады, мектепке барады, ол жерде 80% баланың орыс тілінде сөйлеп жүрген ешкімге жасырын емес қой, орысша тілді біледі. Ал енді содан басталады ғой өзі, сосын жаңағы үйдегі тәрбие,
өзінің қазақ екендігін жаңа ғана балбаланың гимн айтатын, әнұран айтатын ойыншығының өзін қойып қойып, мысалға ол анау алтын күн аспаным деп тұрып әдемлеп, соңына дейін әнді шырқаған кезде менің тілі енді шығайын деп жүрген, тілі шыққан балалар сонымен бірге қосылып шырқап, мысалға әнұранның сөзін жатқа біледі. Яғни кішкентай да болса бала сезінеді. Әрине ол патриоттық рух деген, патриоттық тәрбие ол енді солай өз тілің бар, дінің бар, кімсің сен, соның барлығын кішкентайынан айтып отырсаң, сосын өзіңнің үйдегі іс-әрекетің, қазаққа ғана тән қонақжайлық болсын, бүкіл салт-дәстүр, ырым, тыйым, жаңағы әдет-ғұрыптардың барлығын жаңғыртып, соны бала көрген кезде, өзің тұрмыстық тіршілігіндегі, соның барлығын тәрбие ғой, соның барлығының астарында ол қазаққа ғана тән осындай әдет, осындай бір салт. Мысалға тұсау кесу болсын, баланы жаңаға бесікке салу тойы дейді, шілдехана тойы дейді, соның бәрін түсіндіресің ғой балаға. Ол барлық ұлтта жоқ, ол біздің тек қазақта деген сияқты. Сондай таза қазақ тәрбиеде өсіп келе жатқан балаларда ол міндетті түрде ұлтына өзінен де қазір сұраңыз, мен қазақпын деген бір керемет сезіммен. Руын біледі, руын айтады. Руын айтады, тегін айтады бәрін. Енді жаңа алдындағы сұраққа қайта оралатын болсақ, ата баба деп отырмыз, ата ана деп отырмыз, онан кейін төрт бала, сол төрт баламен ұшу болып жатамыз дейсіз. Жалпы біздің ата бабаларымыз бұрын 9, 10, 15 баланы тәрбиелеп өсірген. Қарақаттың өзі 18 бала тәрбиелеген отбасынан шыққан. 6 бала дүниеге келген, мен 15-ші екенмін, ал қазір көзіміз тіріміз 8 біз. Сондықтан әрине ол нағыз үлкен керемет ауылда, үлкен отбасында өсіп. Үлкен отбасы болуға былай жоспар. Маңдайымызға бұйырғаны, сондай қанша бала, одан да көп бала көру деген нәсіп етіп ататын болса, әрине енді жағдайың бар болса, сол балаларды тәрбиелеп өсіріп жеткізетіндей, барлық жағдайың, денсаулығың көтеріп тұрса, неге дүниеге келмеске? Сондықтан да бір алла біледі. Иә, Құдайға шүкір, қазірдің өзінде 4 бала тауып жатқан әйел, өкінішке орай Қазақстанда аз. Қалада тұратын әйелдердің арасында. Білмеймін, мен көп танимын, мен көп көремін. Бар ма? Көп көремін. Қазір Құдайға шүкір деп айту керек. Жастардың бала дүниеге келуге деген көзқарасы өзгерді. Иә, осыдан 5-6 жыл бұрын ол бір сирек кездесетін. Ал қазір білмеймін, өнердегі болсын, құрбыларым былай көп болмаса да жақсы, қазір көзқарасы, иә, қазір баланың көбеюіне өте жақсы қарайды және көп балалы отбасылы аналармен мен өзім саға жиі араласам, жақсы доспын, сондықтан да қуанамын соның бәріне. Бала тақырыбын қозғаған екен біз, кеше ғана сізді инстаграмда, әлеуметтік желіде кішкентай балаңызды балабақшадан алып кетуге барған кезде бір қызбен тұрғанын айтыпсыз да, мен өзім күлкім келді, мама, мынау менің қызым, мен ол қызды үйге алып кетемін деп айтыпты. Иә, менің қызым дейді. Тобындағы бір қыз шығар енді. Тобындағы бір қыз емес, ол өз қызы кәдімгідей. А, шын. Неше жастағы бала? Үштегі балам ғой, алғашқы сезімі деп қойсам. Соны айтамын да, балаларыңыз тәтті қылықтары көп шығарасында. Иә, керемет. Менің қызым дейді, менімен бірге үйге барсыншы дейді. Ол қызда кетер емес, қолынан қатты ұстап алған. Иә, барам деп менімен майысып тұр. Қыздың мамасы не дейді? Сосын сол күні мамасы келмей қалыпты. Әйтпесе сол... Құда түсіп кететін рұқсат сұрап алып кетейін деген. Кезі біздің үйде қыз баланың жүргенде маған да қызық болады екен негізі. Сондықтан өзім шегім қатып күліп алдым. Сондай тәтті, сондай табиғи, сүйсініп, қызығып, қарап тұрдым екеуі бір-бірімен қоштаса алмай. Біраз есік алдында қол ұстасып ойнап, бір-біріне ертеңге шейін деп, жаңағы кездескенше деп, жаңағыдай пластилинмен бірдеңе жасаған екен, соны жасағандарын бір-біріне беріп, әйтеуір ол менің қызым ғой деп машинаға мініп жүріп кеткенше артына бүйтіп елеңдеп қарап сөйтіп ұлым сондай бір қызық көрсетті. Тәтті қылық демекші, өзіңізде кішкентай кезіңізде үйге қонақтар келсе жаңа газет төсеп қойып өлең айтады дейді. Неге газет төсейсіз? Білмеймін мен. Оны мені кәдімгі көз көрген елге барғанда үлкен аналарымыз сондай естелік айтып өзімді қыз былай таң қалдым. Яғни ауылды жерде білсеңіз енді газет сол кезде тапшы еді ғой. Кез келген жерде газет төсей беретін. Газет жоқ еді ғой. Газет деген ол үлкен дефицит болатын. Содан газет таппай әлек болатын, әйтеуір сол есімде. Ана газет төсеген кезде бір түрлі бір сахнада тұрған сияқты ма бір. Сондай бір балалық өзімнің нем болған шығар. Балаларыңыз сізді телеэкраннан көрген кезде не дейді?
сіздің және папасын көрген? Қақат абидина дейді. Мама демейді? Иә, қақат абидина дейді. Сосын мен үйде тұрам ғой. Ол мен ғой десем, жоқ, сіз анашымсыз. Анау қақат абидина дейді. Анашым дейді сізге? Мен анашым дейді. Папаларын, әкелерін қалайды? Әке дейді. А сіздер мама, папа деп айтпайсыз? Мама деп айтпайды. Өздеріңіз әдейі солай. Білмеймін, үлкен ұлмен солай болды, сосын кейінгі балалар солай қалыптасып. Анашым деген қандай әдемі? Мама деп нянясын айтады. Сіз осы Астанада қазір өзіңіздің өнеріңіз жаңа отбасыдағы балалардан бөлек, тағы бір айналысып жүрген бір ісіңіз бар ғой, ол жаңа өзіңіздің мектеп студияңыз. Сонда сіз жетігенші қыздарды тәрбиелеп, бір-екі клип түсіргеніңізді көріп жүрміз. Менің мынадай сұрағым бар, қазіргі күнде осы ұмытылып қалған өнерге деген шынымен қызығушылық бар ма? Әлде сіздің атыңыз қызықтыра ма олардың ата-аналарын? Сіздің мүмкіндіктеріңіз қызықтыра ма? Қарақаттың қасында болсын, қарақат бір нәрсе үйретсін. Бірінші кезекте өте дұрыс айтасыз. Бірінші кезекте оны ашық түрде өздері айтады аналар. Сіздің атыңызға бола біз келеміз дейді. Бұл мектепке. Атқа бола келеді, қарақат дегеннен кейін. Әйтпесе енді өнер ордасы, өнер ошақтары біраз көп қой біздің елде. Жетігенге деген ондай. Сосын екінші сосын келгеннен келу барда, сосын сол жерде тұрақтап қалып, біраз жылдар оқу бар ғой. А сіз оқисыз, егер ол жердің білімі көңіліңізден шыққан кезде, баланың бойында өнерге деген құлшыныс оянып, махаббат оянып, балада бойында кәдімгідей нәтиже көрген кезде ата-ана сол жерде әрі қарай оқуын жалғастырады. Біздің жағдайда дәл солай, атқа бола келеді. Сосын енді ашылған күннен бастап менімен бірге мінекей 5-ші жылдан 6-шы жылға аяқ басқан уақытта үзбей келіп қатысып жүрген оқушыларым бар. Енді ол тек қана ешкімді қазір әдемілігіңмен, әдемі сөзіңмен тарта алмайсың. Өзіміз де ата-анамыз, өзіміз де бала тәрбиелеп отқаннан кейін балаларымыздың бір ұнатып барған жеріндегі нәтижесіне көбірек көңіл бөлеміз, нәтиже болса екен дейміз. Сосын ол ақылы мектеп болғаннан кейін ақшасын төлеп отқан адам сұрайды дегендей. Сонымен біздегі тұрақтап оқып жүрген қазір енді 30 ғана шақты балаға арналып ашылған мектебіміз бүгінгі таңда енді санымыз көтерілді. Қаншаға жетті? 170-ке жетті. Енді қазіргі 3-ші рет ғимарат ауыстырдық. Бұл ғимаратта қазір таршылық етіп жатыр. Енді Құдай қаласа тағы да кеңейгіміз келеді. Ол деген сөз саны да сапасының да деңгейінің өсуі. Оның үстінде енді мен өзім 10 жылдық жаңағы есеп беру концертімде жаңалық ретінде осы шәкірттерімнің өнерімен керемет алып шыққан кезде көрермендер ерекше ұнатты. Және осы бір жұмысымыз, осы бір ұсынылған жаңа жобаның өнері ерекше қабылданды. Осыдан кейін осы жетігенге деген сұраныс, жетіген аспабы көне, біраз осы шыны керек. Ұмытылды ғой, өткені білетініз домбырамен қолға. Менің өзім консерватория бітіріп, осы колледж бітірген менің өзім осы жетіген деген керемет қазақтың аспабын 2005 жылы ғана алғаш жеке концертімді берудің алдында 2 ай қалған кезде ғана үніне өзін былай жақын көріп, таңғалып алғаш танысқан болатынмын. Ал енді жай қарапайым халық ол болса болмаса білмейді. Яғни оркестрдің бір шетінде әйтеуір білінер білінбес отырған аспапқа жан бітіріп былайша айтқанда оған тек қана күйдің аумағында емес, оған дауыс қосып ән салып жетігенмен, яғни жетігеннің әдемі екенін, үнінің әдемі екенін, онымен әдемілеп ән салуға болатындық мүмкіндіктерін әдемі көрсете білдік. Әрине, әрине. Ол енді бүгінгі заманға сай қылып келтірген нәрсе. Ал жалпы дәмді болып шығады. Иә, сондықтан мен ойлаймын, барлығынан гармония дейміз, үйлесім тапқан кезде бұл көрермендерге өте жақсы қабылданды. Дегенмен он ақ өлеңіңіз бар ғой деймін, жетігенмен айтатын. Неге оны жаңғыртып одан бетер? Жетігенмен, дұрыс айтасыз, жетігенмен кез келген әнді, кез келген ойнақы, көңілді әндерді бірден салып ойнап кетуге келмейді. Жетігеннің қоңыр үніне шын мәнінде қоңыр қазақтың бір халық мұңды, зарлы әндері негізі табиғатына көбірек келеді. Ал соның арасынан жол тауып көңілді әндерді осы жасап жүрген жағдайымыз бар. Сондықтан да мен ойлаймын, оның санын көбейтіп, көп әндерді кез келген ән жасай бергеннен көрі кішкене былай таңдап, біраз сапасын көтеріп деңізші, әдемі жарасымды тұсын қарап отырып әндерді жасағымыз келеді. Өйткені жалпы кез келген дүниеде асығыстықпен әйтеуір болса екен, әйтеуір көрсетейікші деген ниетке жұмыс жасағанды онша қаламаймын. Сондықтан да жаман емес, енді әніміз аз да емес, көп те емес, ешкімді жалықтырып та жатқан жоқпыз. Ең бастысы сол алған бағытымызбен, жөнімізбен жайлап
келе жатырмыз. Осыдан біраз уақыт бұрын сізге хабарласқанда, сізді қыздармен бірге шетел жақта жүр деді. Бір сайысқа бардыңыздар ма? Академия Евровидения, Украинаның Киев қаласында өткен балалардың, керемет талантты балалардың бәйгесіне біздің мектепке арнайы жолдама шақыру келді. Жетіге мен ән салатын қыздарымды ашылу салтанатында қонақ ретінде шақырды. Ал енді және екі бала, бір ұл бір қыз, Мұхаммед Али Жүгінісов пенен біздің Дариға Сакенова деген екі кішкентай қыздарымызды, ұлдарымызды қатысушы ретінде. Болсында детский Евровидение деген вокал номинациясы бойынша қатысты. Ал қалған қыздарым қонақ ретінде қатысып, сөйтіп өте бір әдемі, сәтті, жақсы сапар болды. Қазылар алқасы жоғары баға берді. Бұл сайыс әлі мәресіне жеткен жоқ. Россия, Украина және Қазақстан осы үш мемлекеттің талантты балаларының сайысы. Әрине, кім көп дауыс жинайды, сол бала өзінің тиесілі, өзінің орнын алатын болады. Сондықтан да өзіміздің отандастарға айтатыным, өзіміздің қарагөз ұл-қыздарымызды қолдайық, дауыс берейік дегім келеді. Сіздің осы бір экрандағы образыңыз, ән айтқандағы образыңыз өте бір қарапайым сондай қазақтың нәзік қызысыз да. Ал бірақ меніңше осыншама отбасында үйлестіріп, өнерде үйлестіріп алып жүру, ол кез келген келіншектің қолынан келе бермейді. Қыз келіншектерде ол үшін бір сондай керемет бір қатты мінез керек сияқты ішкі жағында. Әрине. Сізде сондай мінез бар сияқты. Бар. Менде ол мінез болмай, жалпы өсу, даму, алға жылжу мүмкін емес сияқты. Екі қошқардың басы бір қазанға қалай сыйып отыр сонда? Қыдырәліға кеуіңізді айтып. Жоқ, мінез болғанда да, ол мінез дегенде біз бұлай қарауымыз керек та. Мінез, ол қандай жағдайда жаңадай? Сабырлық, төзімділік, еш уақытта сынып қалмау, бір өз-өзін тастай салмау, үнемі жақсылықтың болатынына сене отырып, ең бастысы өзіңнің сүйікті ісіңмен айналысып жүргеннен кейін алдыңа қойған бағдарлама, жоспарың, мақсатыңа жету жолында ешкімге зияның келмей, өзіңді, өзің үнемі жетектеп, итермелеп, ешқандай болып атқан жағдайға мойымай, тек алға сүйрелу. Және оның бір нәрсенімен жақсы түсінем, біздің жолдасымыз екеуміздің, Қыдыр екеуміздің бір терінің пұшпағы елеп жүргеніміз, бір қазанда қайнап жатырмыз, өнер. Екеуміздің әңгімемізде, екеуміздің мақсатымызда бір абыройға, бір мақсатқа жұмыс жасаймыз. Сондықтан да біздің арамызда гармония, бір-бір адами бір-бірімізді түсіну, сосын еш уақытта бір артық сұрақ, артық бір көзқарас, кереқарыс, ондай бізде болмайды деп айтсам да болады. Өйткені біз өте бір-бірімізді жақсы танимыз, біз бір-бірімізді жақсы білеміз, біз кімдермен араласып жүрміз, бізге не істеу керек, тіпті менің өнердегі барлық болып атқан бағытымды, жолымды, бағдарламамды жасап, бағыт беріп, бәрінің жолын ашып, сол жолдың бәрінің жеңіл болуына, әдемі болуына жағдайды жасап, сол стратегияның басқарып отқан Қыдыр болғаннан кейін, мысалға, мен өзімнен қатысы жоқ сұрақтармен Қыдырды мазаламаймын, не болмаса артық сұрақ қоймаймын. Мен өзімнің міндет мақсатымды білемін. Мен орындаушы әнші ретінде қай жерге айтқан кезінде, дер кезінде барып өнерімді көрсету. Яғни оның сыртындағы болатқан сан мың сұрақтардың барлығымен айналысатын Қыдыр. Менің бақытым да сонда. Егер мен бір бос, жұмсақ, не нәрсеге болмасын осы. Басында мен сондай болатынмын, шын айтқанда. Алғаш өнерді бастаған кезде, маған ана кісі дұрыс қарамай отыр деп, сол жерде жылап қалатынмын. Соны уайымдап, бір аптадап, айлап тіпті жүретінмін. Неге олай қарады? Мен ол кісіге не жазып қойдым? Неге өйтіп жаман көзімен қарады? Не болмаса ән айтып тұрып, тіпті сахнада сан мыңдаған алдында көрермендердің ішіндегі ең бір ұйықтап өз бетімен байқап отырасыз. Иә, бір өз бетімен отырған, бір онша емес, бір әннің де, әншіні де қызықтырмай отырған біреуге көзім түсіп алады да, ол кісі неге үйтіп отыр, яғни мені жақтыртпай отыр, мен соншалықты не жаздым, содан шыға сап Қыдырға, Қыдыр неге олай болды, туу де кімді айтып тұрсың, шарымың халық отырды алдыңда дейді да. Әркім өзінің проблемасы бар, әркімнің өзінің өмірі бар, әркім әртүрлі көңіл күймен отырады. Сенің міндет мақсатың әнші болғаннан кейін сол болма көңілсіз отырған, жүрегінде әртүрлі сұрақ мазалап отырған кез келген көрермендердің жүрегіне қуаныш сыйлау.
шуақ, мейірім, бір әнің менен бәрінің жүрегін қуанту дейді. Ал сен кішкене дұрыс түсін дейді, сен өзіңнің жаңағы міндет мақсатында жүретінде. Қыдыр талай біраз сабақ жүргізді ғой. Мен басында өте сондай әркімнің көз қарасы, әркімнің сөзі. Осы күні мені... сондай сөз естісеңіз, қандай жауап қайтарасыз? Қазір деген ол сөзді мен... Қазір ондай сөз айтпай, дейді, мен оны өмірдің өзі тәрбиелейді. Енді қаншама, былай айтқанда 13-ші жылға кетіп бара жатыр. Үлкен кәсіби сахнада әнші болып жүргеннен кейін адам үйренеді. Ол мектеп қой, үлкен сахнада жүрудің өзі үлкен тәжірибе. Сондықтан да қазір кейінгі жаңа шығып жатқан әншілерге, шәкірттеріме мен соны өзім айтамын да, өзім күліп отырамын кейде. Мен де солай бастағам, ол да осы табиғат заңдылықта. Сондықтан да мен ойлаймын, жалпы үлкен мектептегі Қыдыр менің жарым ғана емес, ол ұстазым. Қарап отсаңыз, алғаш мені концерттерге, үлкен сахнаға шығуға, жалпы үлкен кәдімгі эстрада сахнасына қолымнан жетектеп алып шыққан. Алғаш гонорар деген ұғым, жалпы әнші ән айтып одан ақша табады деген менде ой болмапты. Соншалықты елде мен не қалай деп айтсам болады? Аңғал болдым. Бала сияқты соншалықты әншілер тек қана әнін айтып қалқып жүру керек. Ал ол әншілер тамақ ішеді. Ол да жұмыс екен ғой. Ол да кәдімгідей төленетін ақысы, төленетін гонорар деген ұғым, яғни соның барлығын алғаш маған таныстырған ол Қыдыр. Сондықтан да маған айтады, осы сіз күйеуіңізді көп айтасыз. Мен айтамын, неге айтпасқа? Жақсының жақсылығын айт, нұртасын дейді. Біздер деген әптен үйренгеміз, көзі кетіп қалғаннан кейін, өзі кетіп қалғаннан сондай адам болып ет, сондай істеп ет деп, не болмаса тіпті жылы жауап бәрін болмаған ұқсап, мен ондай жек көрем. Мен өзі өмірде, ол жармаған аға түсті емес, жалпы өмірде адам болып қалыптасуыма, менің өмірде ма, барлық осы ыстығыма күйіп, суығыма тоңып, жақсылығымда қандай жағдайда қасымнан табылып, осы бүгінгі таңда қарақат болып отыруыма менің көп деген жақсы анамнан, ата-анамнан, бауырларымнан, үлкен апайым, қымбат апайым Әбілдағызы Алматыда, Айгүлек журналының бас редакторы, сол кісінің тәрбиесін көрдім. Нағыз қыз болып қылтиып өсіп келе жатқан шағымда, сол кісінің қатал тәрбиесінің арқасында мен өмірде өз жолымды адаспай табуыма, ол қыз бала үшін өте маңызды. Қазір енді сіз ол кісілерден алған жаңа нұр шуақтың, тәрбиенің, еңбектің барын өзіңіздің шәкірттеріңізге сіңіріп жатқан шығарсыз. Жаңа эфирдің алдында бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, Алматыға барған кезде мен журналистер ұстап алды, Мәдина Садуақасының тойына деп. Осы сіздің құрбыңыз екенін білем, өткен осыдан бірнеше жыл бұрын сізді көлік айдап келе жатасыз, қасыңызда Мәдина бар екеніңіз. Асыл досым деген. Асыл досым, иә. Содан бері білем құрбыңыз екенін. Жалпы сұрағым мынадай сізге деген қояйын деп отырған. Мәдина өзінің тойына көп журналистер шақырды, көп айтылды бұқаралық ақпарат құралдарының бетінде, басылымдарда. Қазіргі күнде Қазақстанда жұлдызды өмірді бейнелей алатын, айтып бере алатын, жұлдызды өмір туралы жаза алатын журналистердің басылымдары жеткілікті деп ойлайсыз ба? Әлде әлі аз ба? Бізде осы мәдениет қалыптасқан ба? Жұлдызды өмір мен журналистер және халық. Енді жұлдыздар әлемі, жұлдыздар отбасы, тек жұлдыздарға байланысты газет журналдардың өзі жұлдызды құпия дей ма, құдай салмасын, әйтеуір аттары, атақтары дардай әйтеуір звандап, үнемі не істеп жатсыз. Енді қазір қызық қой, біздер де шетелге қарап біраз қалыптасып еліктеп, қайталап соны сөйтіп жатырмыз ғой. Енді ол да дұрыс шығар, қалмай көштен жаңағыдай. Бірақ кейде шектенде шығып кетіп жататын тұстар болады. Сондықтан да білмеймін, енді мен ол кісілерге сын айтып, ол кісілерді жөндеуге ешқандай қақым жоқ шығар. Бірақ та бір нәрсені айтқым келеді, өкінішке орай екі сөйлемнің басын дұрыс қоса алмайтын, тіпті қойып отқан сұрағының өзінде ешқандай бір дайындықсыз келетін журналистер сізден келіп сұхбат алған кезде, мысалы менен келіп, мен қарным ашатын тұстарым көп болды. Жақсы, қарақат, онда қазір асықпай отырып шай ішейік. Өзіңіз айтпақшы, сұхбаттан кейін өзіміз адам болып шай ішейік. Ой, өзіміз бір, өзіміз болып шай ішейік. Соған не жетсін? Рахмет. Рахмет сіздерге де.